Сәлем, қыздар. Мынадай қызғалдақ брошкасын жасайтын боламыз. Ең алдымен бізге мынадай суретті алдын ала салып алған шаблон керек. Осы шаблонды алып қоямыз, болашақта бізге керек болады. Тағы да брошка жасағанда осы шаблонды қағазға бастырып аламыз. Қағазға бастырып аламыз. Содан соң кожаға бастырып аламыз, сосын фетрға бастырып аламыз. Міне кожа материалымызды, картон қағазымызды қиып алдық. Енді біздер фетр деген материалдан осындай тағы да қызғалдақтың шаблонын қиып аламыз. Бізге деген қызғалдақтың гүлі, білесіздер, қызыл болады, жапырағы жасыл болады. Сондықтан осындай екеуіне сәйкес келетіндей түс алуымыз керек. Бисерді тігіп жапсырғанда да артындағы фетрдің түсі бір-бірімен сәйкес келу керек. Моншақ пен моншақ, бисерлер, стразлардың жапсырғанда тіккенде артындағы цветпен фетрмен сәйкес келгенде өте жақсы әдемі сапалы көрінеді. Міне фетрымыздан қызғалдақтың пішінін қиып алдық. Енді екеуін бір-біріне жапсырамыз. Бірігіп тұру керек. Міне қызғалдақ брошканың негізгі бөліктері кожадан жасалынған, және фетрдан, картоннан жасалынған үш бөлікті дайындап аламыз. Осылай етіп міне дайын болды. Ең негізгі бөліктері осылар. Енді қызғалдақ брошкасын жасауға бізге керек материалдар. Жаңа айтып өттім ғой, ең негізгі бөлігі кожадан жасалынған қызғалдақтың пішіні, картоннан жасалынған қызғалдақтың пішіні. Міне мынадай жұмсақтау картон аласыз. Міне бұны кожаның арт жағына және фетрдің кожа мен фетрдің екі ортасына жапсырамыз бұл картонды. Міне фетрді қызыл түс пен жасыл түстен алдым. Міне осылай етіп бір-бірімен беттестіріп жапсырамыз. Содан соң беттеріне әшекелеуге бізге бисер моншақтар керек. Ақ моншақты шет жағына істеуге болады, бірақ мен жасыл жапырағына жасыл, қызыл гүліне қызыл бисер моншақтарды пайдаландым. Міне жасыл жапырағына жасыл түсті бисерді қолданамыз, қызыл түсті гүлдерге қызыл түсті бисерді қолданамыз. Сосын мынадай бізге кристалл стразы керек болады. Қызыл түсіне, гүлдің түсіне қызыл түсін таңдап аламыз. Жапырағына жасыл түсті стразын аламыз. Әдемі көрінеді стразыны пайдалансақ.
Содан соң бізге мынадай теп стразы керек. Міне, бұның түстері көп болады. Менікі алтын түстес теп стразын алдым. Дүкенде болғанын алдым. Міне, мынандай мананит керек. Леск жіп тігуге керек. Бұған ине керек болады, мынадай. Бисерға арналған ине. Және мынандай канитель керек. Күміс түсі болады. Бұның алтын түстес түрлері де болады. Содан соң бізге клей керек болады. Қайшы керек қосымша заттардан. Мына шаблоны қызғалдақтың. Біздер енін 3-4 сантиметр етіп аламыз. Ұзындығы қызғалдақтың 8-9 сантиметр етіп алдық. Енді бізге мына түйреуш керек болады. Қызғалдақ брошкасын киімге тағып қойғанда бізге брошка керек. Қыздар, енді қызғалдақ брошкасын жасап бастаймыз. Бізге мананит жіпті инеге өткізіп аламыз бір қабаттап. Түбі жағын түйіп аламыз. Содан соң мына канитель деген материалды аламыз. Мені қараңыздар, мынандай пружин сияқты болады. Бұны тартсаңыздар созылады. Соны мына фетрдің шет жағына мананит жібі арқылы тігіп шығамыз. Ең алдымен тігіп шықпастан бұрын мына канителімізді созып аламыз арасын. Себебі бізде мына жіппен тіккенде арасына жіп кіріп кету керек. Міне қараңыздар, канителімізді барлығын созып алдық. Міне арасын ашып алуымыз керек. Яғни канителімізді былай екі қолымен жайлап тартсақ, ол созылады. Міне. Енді осы канителімізді қызғалдақтың шет жағына мананит жібі арқылы тігіп шығамыз. Ешқандай тігудің қиындығы жоқ. Кәдімгідей қарапайым тігіс сияқты тігіп шығамыз. Міне қараңыздар.
Міне қыздар, фетрдан жасалған қызғалдаққа айналдырасына канитен материалды тігіп шықтық. Енді мынандай теп стразыны үйлестіріп тігіп шығамыз. Мен мысалы мына жапырақтың ортасына жапсырдым, тігіп шықтым. Және қызғалдақтың ортаңғы бөлігіне тігіп шығамын. Міне жапыраққа тігіп жатырмын теп стразыны. Каждый стразының арасынан өткізіп, мононит жібі арқылы тігіп шығамыз. Каждый стразыны кәмгі қарапайым тігіспен тігіп шығамыз. Мұқият жақсы тұру үшін. Міне теп стразыны жапырақ жағына тігіп шықтым. Мен кері қайтадан тағы да обратно тігіп шығамын. Міне стразымыз жақсы тұру үшін, түсіп қалмас үшін болашақта осылай кері мен тағы да стразыны тігіп шығамын. Енді мен теп стразыны мына қызғалдақ гүлінің ортаңғы бөлігіне тігіп шығамын. Әдемі болып тұру үшін осылай ортаңғы бөлігіне осы теп стразыны қолданамын.
Міне, теп стразын жапсырып болдық. Енді мынадай үлкен кристалл стразымызды орналастырып көреміз. Міне, мен осы жерге орналастырып жапсыратын боламын. Яғни, бірінші клей арқылы жапсырып шығамын. Содан соң мононит жібі арқылы осы кристалымды стразыны тігіп шығамын. Мінекей, кристалымызды жапсырып шықтық. Қараңыздар, үйлестіріп, мен осы жерге жапсырдым. Енді осыны мононит жібі арқылы мұқияттап тігіп шығамыз. Міне, қараңыздар, мына кристалдың өзінің мына жерде тігіске арналған мына жерде орны бар, яғни тесігі бар. Сол жерден жібімізді өткіземіз. Міне. Жібімізді, инемізді өткіздік мына жібімен. Осылай мұқияттап 2-3 қайтара өткізіп тігіп шығамыз. Міне, кері қайтадан инемізді сол тесік арқылы өткізіп тігіп жатырмыз. Қыздар, енді бисермен жұмыс жасайтын боламыз. Менде міне екі түрлі көлемі жағынан екі түрлі бисер. Біреуі кішкентайлау, екіншісі сәл үлкендеу бисер. Сәл үлкендеу бисерді мен осы қызғалдақтың шет жағына тігіп шығамын. Ең алдымен осы әдіс брошкада үнемі қолданады. Қараңыздар. Түйілген ине жібімізді өткізіп аламыз, арт жағынан бер жағына шығарамыз. Міне шығардық. 2-3 тук сәл үлкендеу бисер мұншағымызды аламыз. Міне алдық.
осы екі моншақ сыйып тұратындай орын тастап, инемізді жібімізбен арт жағынан шығарамыз. Міне шығардық, шығарғанда бисер моншағымыз тегіз тұр. Міне көрдіңіздер ме? Сыйып тұр, жиырылып қалған жоқ. Дәл орнымен тұр. Енді арт жағында тұрған ине жібімізді осы екі бисердің дәл ортасынан өткіземіз. Міне қараңыздар. Өткізіп жатырмын міне. Дәл ортасынан өткіземіз. Содан соңғы тұрған бисерден кер шығарамыз. Міне шығардық. Сонда одан сайын біздің бисеріміз тегістеліп тұрды. Тағы да қайталаймыз. 2-3 тұп бисер моншағын аламыз. Сол 2-3 тұп бисер моншағы сиятындай етіп орын тастап, инемізді арт жағынан шығарамыз. Міне, бисер моншағымыз тегіс сыйып тұр міне. Сосын, инемізді екі бисердің ортасынан шығарамыз. Және, міне, соңғы тұрған моншақтан, яғни бисерден шығарып аламыз. Міне, шет жағына келгенде осылай бекітіп аламыз. Содан соң жаңағы 2-3 тұп бисер моншағын алып, ортасынан өткізіп, соңғы тұрған бисерден шығарып, тағы да 2-3 тұп бисер моншағымызды алып, кері өткізіп арт жағына, содан соң ортасынан шығарып, соңғы тұрған моншақтан шығарамыз, міне, бисерден шығарамыз. Содан соң тағы да 2-3 тұп бисерімізді алып, осылай-осылай жасай береміз. Осы әдісті үнемі брошкада қолданады. Міне тағы да қайталаймын. 2-3 тұп бисер моншағымызды аламыз. Бисер моншағымыз сиятындай орын тастап, жібімізді арт жағынан өткіземіз міне. Міне өткіздік. Міне. Міне, 2-3 тұп бисеріміз тұр міне орнымен. Содан соң 2 бисердің ортасынан шығарамыз. Міне, соңғы тұрған бисерден ортасынан міне тесігінен инемізді шығарамыз міне. Шығарамыз міне. Содан соң сразу 2 моншақ инеге іліп аламыз да, тағы да осы әдісті қайталай береміз. Осы әдісті бүкіл бисер моншақты тігіп болғанша қолданамыз.
Міне қыздар, үлкен бисер мұншағымызды айналдырасына тігіп шықтық, бір рәтпен тігіп шықтық. Енді мына уақ бисерді іш жағына тігіп шығамыз. Жаңағы әдісті қолданамыз. Қыздар, бүкіл осы брошканың бисерларын тіккенде жаңағы әдісті қолданамыз. Ол бүкіл бисерға қолданатын әдіс. Сол әдісті қолданып шығамыз. Енді мына кішкентай уақ бисерларды ортасына тігіп шығып бастаймыз. Міне қыздар, қызыл бисерімізді тігіп шықтық. Қызғалдақтың гүліне міне. Қараңыздар. Енді біз жасыл бисермен жапырағын жасаймыз. Жапырағына мынадай міне кішкентай уақ жасыл түсті бисер керек. Мен тағы бір түрін алдым. Бисер моншақтың. Мынадай мына ұзыншалау түрі. Ол да жасыл түсті. Мен мына ұзынша бисерді мына гүлдің сабағына қолданамын. Ал мына бисерді жапырағына тігіп шығамын. Иненің бойына 2-3 штук бисерді алып, бағанағыдай әдіспен тігіп шығамыз.
Қыздар, міне ұзынша стеклянный бисермен гүлдің сабағын тігіп шықтық. Енді жапырағын тігіп шығамыз. Дәл сол әдіспен жапырағын тігеміз. Міне қараңыздар, жапырағын жартылай тігіп шықтым. Міне осылай қиғаштап, осылай-осылай қиғаштап, бисер моншақтарды орналастырып тігіп шығасыздар. Барлық бисерлерді, стразларды жапсырдық. Бисерлердің барлығын мұқияттап тігіп шықтық. Енді біздер брошканың арт жағын дұрыстайтын боламыз. Бағана алдын ала қиып алған кожа материалымызды және картон қағазымызды осы артқы бөлігіне жапсырамыз. На картоннан қиып алған қызғалдағымыз сәл кішірек болу керек. Ортасын жапсырылады, ал арт жағына жапсырылатын кожымыз сәл кішкене үлкенде өтіп аламыз. Артығын солдан соң қиып тастаймыз. Енді мына картонымызды жапсырамыз, жапсырмастан бұрын мынадай түйреушімізді, булавкамызды картонмен бірге брошкаға өлшеп жапсырып аламыз. Ыстық клей арқылы жапсырамыз. Мына түйреушімізді мына картонның арт жағынан жапсырып алдық. Енді соңғы бөлігі кожа материалымызды жапсырамыз. Жапсырмас бұрын түйреуіштің шығып тұратын жерінен өлшеп алып, брошкамыздың бас жағын шығарып аламыз. Міне кожа материалымызды
қайша арқылы тесіп алып, брошканы шығарып алдық. Міне, осылай болды. Енді осы кожа материалымызды ыстық желім арқылы жабыстырып шығамыз. Қыздар клейді жаққанда тым шетіне жақындатып жақпаймыз. Себебі соңара мынаның брошканың айналдырасын бисермен тігіп шығамыз ғой. Сол кезде қатқан клейіміз, қатып қалған клей, яғни айналдырасын тіге алмай қаламыз. Сондықтан клейді жаққанда тек ортасын нағалай жағып мына кожа материалымызды жабыстырып шығамыз. Енді міне қараңыз, қайшының көмегімен мына артық кожаларды қиып шығамыз. Сыртындағы артық кожаны қиып жатқанда байқап қиямыз. Бисерді қиып жібермеңіздер. Абайлап, асықпай қиып шығамыз. Артық кожаларды міне осылай видеодағыдай қиып шығамыз. Міне брошканың артық кожа материалын қиып шықтық. Енді айналдырасын бисермен тігіп шығамыз. Мұқият қараймыз. Міне мынада етіп айналдырасын тігіп шығымыз керек. Бір бисерді аламыз. Міне, кожадан және канителдің іш жағынан, міне, көрдіңіздер, іш жағынан инені өткіземіз. Міне, жібімен өткіземіз. Міне, бисеріміз бұлай тұр, міне, көрдіңіздер ма? Міне, енді мына жіпті басып тұрамыз, міне, қолымызбен. Басып тұрамыз, шатысып кетпес үшін. Содан соң бисердің астыңғы жағынан өткіземіз. Міне, сосын тартамыз. Міне, біздің бисер моншағымыз осылай тұрып қалды. Міне, қараңыз. Тесік жағы, бисердің тесік жағы бетіне қарап тұрады. Тағы да бір бисер моншақты аламыз. Кожадан, фетрдан және көріңіздер, канетердің іш жағынан өткіземіз. Міне, өткіземіз. Содан соң жібімізді басып тұрамыз. Мына жағы бір бисердің астыңғы жағынан инемізді өткіземіз. Қараңыздар. Содан соң тартамыз. Міне, тартқанда бисеріміз осылай тұрып қалады. Көрдіңіздер ме? Брошка.
Міне айналдырасын. Бесір моншақпен тігіп шықтық. Міне барлығы. Ұқыпты аккуратны тігілген. Міне, біздің қызғалдақ брошкамыз 100% дайын болды. Қараңыздар, светке жылтырап, жарқырап тұр. Қызғалдақ брошкасын көлемін, ұзындығын 8-9 сантиметр етіп алдым. Енін 3-4 сантиметр етіп алдым. Міне, соның осы шаблон бойынша қызғалдақ брошкасын жасап шықтым. Бисерді, канителі, стразыны, кристалл стразыларды қолдандым. Міне, мынандай күйреу үшін қондырдым. Көйлектеріңізге, костюмдеріңізге тағып алсаңыздар, өте әдемі көрінеді. Қараңыздар, светке шағылысып, өте әдемі болып тұр.